Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Абылай Мақсұтбек, сурдо аудармашы Жандос Әділов. Бүгінгі қорытынды жаңалықтардан көретіндеріміз. Студенттерді жатақханамен қамтуға бағытталған бизнес жоба әзірленді. Ел бойынша жатақханаға деген сұраныс 90 мыңдай студентті құрап отыр. Семейде ми ісіктеріне операциялар сәтті жасалды. Күрделі хирургиялық ота гибридті операциялық салдың ашылу арқасында мүмкін болды. Семейде 200-ге жуық жас сарбаз әскери ант қабылдады. Олар еліміздің төрт өңірінен келген. Индустрияландыру мен инвестиция тарту, жер мәселесі мен қазына қаржысын үнемдеп жарату. Халықтың тұрмысын түзеу мен өңірлерді дамыту бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырыс өтті. Бұл мемлекет басшысының үкімет мүшелерімен мұндай форматта өткізген алғашқы жиыны. 3 сағатқа жалғасқан жиында Қасым Жомарт Тоқаев барлық сала бойынша министрлер мен әкімдерге нақты тапсырмалар жүктеді. Сондай-ақ қыруар қазына қаржысына жұмсалған алайда тиімділігі күмән келтіретін бірқатар бастамалар мен жобаларды сынға алды. Оның ішінде Қостанайдағы мұз сарайы мен Елордадағы жеңіл рельсті көлік жолының құрылысы да бар. Президент әкімдерге инвестиция тартудың қарапайым қырсырын айтып, өңірлерді дамытудың жаңа жоспарын жасақтауды тапсырды. Әріптесім Дулат Абидуллаев рет-ретімен айтып берсін. Президент қатысқан үкімет отырысында алдымен ел дамуының қарқыны туралы ақпарат тыңдалды. Алтайда экономикалық өсім 4,1%, инфляция 5,4% құраған. Өткен айда дәрігерлер мен мұғалімдердің жалақысы 30%-ға дейін өскен. Президент негізгі министрліктер мен бірнеше өңір басшысының баяндамасында мұқият тыңдады. Сөзді өз алған Қасым Жомарт Тоқаев алдымен индустрияландыру бағдарламасын өзектендіруді тапсырды. Экспорттың 70% әлі де шикізатқа тиесілі. Бағдарламаның биылғы межесі тек 35%-ға қаржыландырылған. Ал мемлекеттік жекеменшік әріптестік әдісімен ашылған жобалар құнының 90%-а мемлекетке тиесілі. Бұл бизнес пен билік әріптестігі идеясын жоққа шығарады. Это мое задание правительству. Бұл менің үкіметке тапсырмам. Жағдайға шынайы көзқараспен қарап, қарапайым орындай алатындай жоспар құру керек. Қымбат нысандар салуды тоқтату қажет. Индустрияландырудың 3-ші 5 жылдығына кіріспес бұрын проблеманы шешудің тиімді жолдарын ұсыныңыздар. Ауыл шаруашылығы саласы да президенттің біраз сынына ұшырады. Экономикамыздың басым бағыты күнкөрісіміздің негізгі көзі болады деп жүрген салаға тікелей тартылған инвестицияның тек 1% тиесілі. Это, кстати, очень важный вопрос. Сала басшысы мен облыс басшысы ауысқанда барлық тәртіп өзгереді. Мұндай маңызды салада сабақтастық деген болуы керек емес пе? Шаруалар субсидия мен қаржыландыру тәртіптерінің жиі өзгеретінін айтып көп шағымданады. Мұндай бейберекетсіздік салаға қаржы құюға, кәсіп ашуға сенімсіздік тудырады. Ата кәсіпті ширату үшін инвестиция тарту керек. Ол үшін қаржы салғысы келетін адамға түсінікті тәртіп пен күшті құқықтық база қажет. В связи с завершением моратория на отдельные нормы земельного кодекса в 2021 году. Жер кодексінің кейбір нормаларына жасалған шектеу мерзімі 2021 жылы аяқталады. Яғни, жерді шетелдіктерге сату және жалға беру бойынша нақты әрі соңғы заңды қабылдауымыз керек. Бұл мәселеге қатысты депутаттар мен саяси партиялар үн қосады деген үміттемін. Шетелдіктерге қатысты нақты айтуымыз керек. Жер шетелдіктерге сатылмайды. Экономиканы шикізаттан арылтудың тағы бір жолы кәсіпкерлік. Бизнес бастағысы келетіндерге кедергі келтіретін шенеуніктерге енді жауапкершілік күшейеді. Бизнеске кедергі келтіретіндер үшін заңнамаға қылмыстық қудалау түріндегі жаза енгізу қажет. Әлемде мұндай тәжірибе бар. Кәсіпкерліктің дамуына қарсы жұмыс істеген шенеуніктер түрмеге қамалады. Ал шетелден қаржы тарту қазір үлкен бәсеке. Сайысқа айналды. Бұл тартыста жеңіп шығу үшін қаржы салық кеден саясатының тиімділігін арттырып қана қоймай, инвестормен сөйлесудің қарапайым қырсырын да меңгеру керек. Кейде мен теледидардан әкімдер мен инвесторлардың кездесуін көзім шалып қалады. Үстелдің ана басында әкім, мына басында инвестор отырады. Инвестиция сіздерге емес, оларға керек болып тұрғандай ой қалыптасады. Өздеріңізді ірі шенеуні кетіп көрсеткенді қою керек. Бұл сіздерге жараспайды, сырттан жаман көрінеді. Инвесторлар тарапынан өңірлік басшылардың кейбір түсініксіз талаптарына қатысты шағымдар көп түседі. Президент үкіметке қаржы бөлерде тек екі нәрсені басшылыққа алуды тапсырды. Алдымен оның
әлеуметтік экономикалық маңызы және қайтарымды немесе берер пайдасы. Бюджетті халықтың қатысуымен жасақтау мәселесінде заңмен бекіту жүктелді. Бұл тұста президент мамандардың да халықтың да пікірі ескерілмеген Астана LRT жобасын мысалға келтірді. Халыққа тиімді көлік түрін жасаудың орнына қымбат жоба ұсынылған. Әкімдіктің болжамы бойынша жолаушылар нөпірі 140 мың болады. Ал қазір әуежайдан теміржол вокзалына тәулігіне небәрі 2 мың адам қатынайды. Оны 70 есеге қалай көбейткендеріңізді мен түсіне алмадым. Шығыны көп жоба ертең мемлекеттің мойнына жүк болады. Бюджет қаржысын жоспарлау мен жаратуда олқылық көп, ал оған жол берген басшылар жеңіл жазамен құтылады. В 2018 году привлечено 155 работников, из которых 2018 жылы бюджет қаржысын тиімсіз жаратқан 155 адам жауапкершілікке тартылған. Оның тек 7% немесе 11-і ғана бірінші басшы. Сондықтан үкімет пен есеп комитетіне қаржыны тиімсіз жаратқандарға жауапкершілікті күшейтуді тапсырамын. Қаржы бөлуде аймақтардың ерекшелігі ескерілуі керек. Мысалы, Батыс Қазақстанда электр желілерінің 85% ескірген, Павлодар Қостанай облыстарының 40% ауыз сумен қамтылмаған. 2020 жылдан бастап өңірде жиналатын салықтың бір бөлігі облыс қазынасына беріледі. Бұл әкімдерді ақша табуға ынталандыру үшін жасалмақ. Президент ұлттық компаниялар мен холдингтердің мәселесіне де бөлек тоқталды. Ұлттық компаниялардың даму институттары ретінде құрылғанын айтты. Сондықтан да олардың банкротқа ұшырауы ұят нәрсе. Бұл тұста былтыр 120 миллиард теңге шығынға ұшыраған Қазагроны мысалға келтірді. Прежде всего следует принять кардинальные меры в отношении Казагро. Қазагродағы жағдай мұндай құрылымды басқара алмаудың айқын көрінісі. Холдинг қаржыландырған 672 жобаның 40% тұралап тұр. Компания тез арада реформалануы қажет. Президент мемлекеттік аппаратты дамытудың жаңа тұжырымдамасын жасақтауды да тапсырды. На уровне заместителя министра. Министрдің орынбасарлары аяқ астынан қызметін тастап, болашақпен оқуға кетеді. 40-45 жастан асқанда болашақпен қайдағы білім алу. Мұндай жайттер төменгі деңгейдегі мекемелерде де көп кездеседі. Президент әкімшілігі бағдарламаға өзгеріс енгізуі керек. Саяси қызметкерлер оқыса оқысын, бірақ мемлекет қаржысына емес. Кәсіби мемлекеттік аппарат құруға қатысты тағы бір тапсырма. Президент еститін мемлекеттік орган қағидасын енгізуді жүктеді. Оның аясында бірінші басшылар әлеуметтік желідегі халықтың жанайқайын естіп, үнемі онлайн байланыста болуы керек. Президент бұл мәселені жиналғандарға қатаң тапсырды. Дулат Абибуллаев, Айдын Нұрғалиев, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Үкіметтің кеңейтілген отырысында президент халықтың несиесін төлеп беру жұмыстарының уақытылы және сапалы орындалудың маңыздылығын қадап айтты. Және үкіметке бұл жұмысты жіті бақылауда ұстауды тапсырды. Ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаевтың мәліметінше арнайы санатқа жататын азаматтардың банктегі берешегін жабу мәселесі осы аптаның соңына дейін шешілмек. Қазір тиісті тізім жасалып жатыр. Одан кейін еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінен қажетті мәліметтер алынады. Ал өсімпұлдар мен айыппұлдарды өтеу жұмыстары биылғы 1 тамызға дейін аяқталмақ. Оның 70% қаржы мекемелері өздері өтесе, 30% ұлттық банк есебінен жабылады. Ол үшін 17 миллиард теңге бөлінбек. Айта кетейік, бұған дейін бір реттік науқан аясында мемлекет жалпы сомасы 3 миллион теңгеден аспайтын несиесі бар азаматтардың 300 мың теңгесін өтеп беретіні айтылған болатын. Тізімдерді салыстыру жұмысы осы аптада аяқталады. Ал келесі аптадан бастап шілденің аяғына дейін банктер және микроқаржыландыру ұйымдары проблемалық кредиттер қорымен тиісті келісімдерді рәсімдейді. Ал мемлекеттік кредит бюросы 300 мың теңгеге дейін берешегі кешірілетін азаматтардың тізімін жасайды. Ал айыппұл мен өсімпұлдарды өтеу шаралары тамызға дейін аяқталады. Мемлекет басшысы бүгін Ақордада облыстардың және Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларының әкімдерімен кеңес өткізді. Президент өз сөзінде өңірлердің әлеуметтік экономикалық даму мәселелерін шұғыл шешу үшін әкімдердің алдына бірқатар міндет қойды. Қасым Жомарт Тоқаев әкімдер корпусына халықтың талаптарын жүйелеуді және оларды шешу үшін жан-жақты жұмыс жүргізуді, сондай-ақ олардың қажеттілігі өңірдің әлеуметтік жол картасына көрініс табуы керек екенін тапсырды. Мемлекет басшысының пікірінше өңірлік билік облыстар мен қалалардағы тұрақтылық үшін жауапкершілікті өздерін алуы тиіс.
Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бес әлеуметтік бастамасы аясында елімізде студенттер қауымын жатақханамен қамтуға бағытталған бизнес жоба әзірленді. Оны Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі жанындағы қаржы орталығы акционерлік қоғамы жүзеге асыруда. Орталықтың мәліметіне сәйкес бүгінде ел бойынша жатақханаға деген сұраныс 90 мың студенттен асып жығылатын болса, Шығыс Қазақстан облысында 4,5 мың студент тұрғылықты орынмен қамтылмаған. Бес әлеуметтік бастаманың бірі студенттерді жатақханамен қамту. Алайда қолға алынған бағдарлама әлеуметтік емес бизнес жоба ретінде жүзеге асырылуда. Яғни жобаға негізінен кәсіпкерлер тартылады. Бағдарламаға сай олар жаңа жатақхана салу керек, немесе тиімсіз саналатын ғимараттарда жатақханаға сай қалыпқа келтіріп, жабдықтаулар тиіс. Айта кетерлігі, кәсіпкердің әрқайсына мемлекет тарапынан қолдау көрсетіледі. Размер бұл заказа зависит, например... Мемлекеттік тапсырыстың көлемі жатақхананың құрылысына байланысты бөлінет. Мысалы, жаңадан салынған жатақханаға 122 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төленетін болса, белгілі бір ғимаратты жатақханаға сай қалыпқа келтіру үшін мемлекеттік тарапынан 47 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төленеді. Екеуінің де төлеу мерзімі 8 жыл. Мысалы, егер сіз 500 орынға лайықталған жатақхана саламын десеңіз, біз сізбен үш жақты келісімге отырамыз. Яғни, сіз өз қаржыңызға құрылыстық және монтаждық жұмыстарды орындап жатақхананы пайдалануға бересіз. Сондай-ақ, жоба бойынша бұл ғимарат мақсатты түрде 20 жылдай уақыт жатақхана ретінде жұмыс істеуі тиіс. Жоба бойынша тапсырыс беруші білім министрлігі, операторы қаржы орталығы болса, инвестор ретінде жоғарғы оқу орнының, колледждің директоры немесе жеке кәсіпкер болуы мүмкін. Осындай үш жақты келісімнен кейін мемлекеттік сатып алу порталында негізгі келісім жасалады. Яғни 500 орындық жатақхана салған кәсіпкерге 2020 жылдың айлық есептік көрсеткішіне сай мемлекеттен жыл сайын 159 миллион теңге бөлінеді. 8 жылда бөлінетін қаржы көлемі 1 миллиард 280 миллион теңгені құрайды. В городе Семей, например, необходимо строительство. Семей қаласында кем дегенде 50 орынға лайықталған жатақхана салынуы қажет. Ал облыс орталықтары мен республикалық маңызы бар қалаларда 100 орындық жатақханалар болуы керек. Атап өтерлігі, студенттік жатақханаларды тиімсіз ғимараттарды жатақханаға сай етіп жабдықтау, қайта қалыпқа келтіру арқылы да ашуға болады. Себебі бүгінде Қазақстан бойынша жатақханаға деген сұраныс 90 мыңнан астам студентті қамтиды. Ел бойынша 90 мыңнан астам студент болса, Шығыс Қазақстан облысында жатақханаға мұқтаж 4,5 мың студент бар. Олардың 2900-і жоғарғы оқу орындарының студенттері, 1,5 мыңнан астамы колледж студенттері. Айта кетерлігі, аталмыш жоба бизнестің жол картасы бағдарламасына енгізіліп отырғандықтан, қаржының бір бөлігін кәсіпкер несие ретінде даму қоры арқылы субсидиямен алуға мүмкіндігі бар. Атап өтерлігі, мемлекет тарапынан бөлінетін 122 айлық есептік көрсеткіштің ішіне жалдау ақысы кірмейді. Яғни жатақхананың коммуналдық шығындарын жабуға немесе түскен қаржыны өз пайдасына жарату үшін кәсіпкер студенттерден жалдау ақысын ала алады. Бұдан бөлек ол жатақхана ғимаратында асхана, шаштарасында коммерциялық алаңдарды да ашуға құқылы. Яғни сізде облыс бойынша жатақханаға мұқтаж 4,5 мың студент болса, бұл дегеніміз сіздің сонша тұрақты тұтынушыңыз бар деген сөз. Алпамыс Сатыбалдиннің айтуынша, ұлттық кәсіпкерлер палатасы өкілдерімен бірге мұндай ақпараттық түсіндірме шараларын орталық 8 өңірде өткізіп үлгерген. Нәтижесінде Шығыс Қазақстан облысы бойынша жатақхана салуға байланысты 2 алдын ала келісім шарт жасалған. Оның бірі Семей қаласында жүзеге асырылып жатқан көрінеді. Жобаны қаламыздағы оқу орындардың бірі қолға алған. Ол ғимараттардың бірін қайта қалыпқа келтіру арқылы жылдың соңына дейін 100 орындық жатақхананы іске қоспақ. Гүлназ Қаукен, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Семейде ми ісіктеріне операция сәтті жасалды. Күрделі хирургиялық ота Семей қаласының жедел медициналық жәрдем ауруханасы базасынан гибридті операциялық залдың ашылуы арқасында мүмкін болды. Естеріңізге сала кетейік, заманауи жабдықтары бар бірегей операциялық залды ашу туралы жобаның бастамашысы облыс әкімі Даниал Ахметов болатын. Айта кету керек, жаңа көп атқарымды операциялық бөлме GCI халықаралық стандарттарына сәйкес келеді. Ал онда жұмыс істейтін қызметкерлердің шетелден жетекші клиникаларында тәжірибеден өткен мамандар. Өңірлік медицина дамудың жаңа деңгейіне шығуда.
Семей қаласының жедел медициналық жәрдем ауруханасында жаңа гибридтік операция залы ашылды. Салтанатты шара барысында дәргерлер көп атқарымды операциялық залда соңғы үлгідегі заманауи құрал жабдықтармен күрделі операциялар жасайтындықтарын жеткізді. Наша гибридная операционная это... Біздің гибридті операциялық бағытымыз негізінен нейро бағытында, яғни нейрохирургиялық операциялар, кардиоинтервенция. Бүгінгі таңда бірнеше операция жүргізіліп жатыр. Ең күрделі операциялар аневризмдер. Ол ендігі операция жасалған ишемиялық инсульттер. Ұлттық нейрохирургия ғылыми орталығының басқарма төрағасы, академик Серік Ақшолақов, Шығыс Қазақстан өңірінде денсаулық сақтауды жақсарту бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстарды жоғары бағалап, әріптестерімен бірге 4 сағат бойы ми ісіктеріне күрделі ота жасады. Гибридный операционный дегеніміз, ол бұрынғы стандартный операционныйға қосымша ең жоғарғы технологиялық аппараттар қосылады. Ол МРТ деген бар, магнитный томограф, компьютерный томограф, я болмаса ангиограф, яғни де үлкен ультразвуковый аппараттар. Сондай ақ облыс әкімінің орынбасары Әсем Нүсіпова өңірлік денсаулық сақтау саласының даму болашағы зор екендігіне тоқталды. Дегенмен жұмыстың басты бағыты жергілікті халыққа сапалы медициналық көмек көрсету болып қала бермек. Жаңа операциялық залда жылына 300 мыңға жуық ота жасалады деп жоспарлануда. Жобаның құны 2 миллиард 300 миллион теңгені құрайды, оның ішінде жабдыққа 1 миллиард 700 миллион теңге бөлінген. Әрине, бұның ауқымды үлесін бірегей жабдық құрайды. Гибридті операциялық жүйені қолданудың негізгі салалары ең алдымен инсульт орталығы, кардиология, жүрек қан тамырлары хирургиясы, нейрохирургия бөлімшесі, кардиохирургия бағыты бар эндоваскулярлық рентгенді хирургия. Бүгінгі таңда жедел медициналық жәрдем ауруханасы Семей өңіріндегі 7 мыңға жуық тұрғынға медициналық көмек көрсетуде. Бұл ретте облыс бойынша стационарлық көмек көлемінің 40% жабады. Жыл сайын клиниканың қабылдау диагностикалық бөлімшесіне шамамен 24 мың емделуші жүгінеді. Гибридті операциялық қызмет тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі шеңберінде жұмыс істейді. Яғни жаңа қондырғылар арқылы жасалатын операциялар облыстың барлық тұрғындары үшін қол жетімді. Эльмира Жүсінбек қыз, Самат Секенов, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семейдегі ұлттық ұланның 55-те 11 әскери бөлімінде еліміздің 4 өңірінен келген 200-ге жуық жас сарбаз әскери ант қабылдады. Алдағы уақытта олар қала көшелері мен түзеу мекемелерінде қоғамдық тәртіпті сақтауға үлес қосатын болады. Салтанатты ант қабылдау рәсіміне бөлім басшылығы өкілдері, ішкі әскерлер ардагерлері мен жас ұландардың туыстары қатысты. Салтанатты рәсім барысында олар отанға және халыққа әрқашан адал болуға ант етіп, ұлттық ұланның толыққанды жауынгер атанды. Семейде жас сарбаздар әскери ант қабылдады. Алматы, Жамбыл, Қарағанды және Павлодар облыстарынан келген 200-ге жуық жас сарбаз әскери ант қабылдап, Қазақстан халқының алдында өзінің заңды сайланған президентіне қызмет етуге және Қазақстан Республикасының ұлттық ұланына жүктелген міндеттерді абыроймен орындауға салтанатты түрде ант берді. Осы әскери ант қабылдау рәсімінен соң бұлар жауынгерлік тапсырмаларды орындайтын болады. Оларына біздің қаламыздағы қоғамдық тәртіпсіздікті күзету, қорғау және мына азаматтардың тыныштығына қамтамасыз етуге өздерінің үлестерін қосатын болады. Және де мына Семей қаласында орналасқан түзету мекемелерінің қорғау кезінде өз үлестерін қосатын болады. Бүгінде Қазақстан Республикасының ішкі әскерлеріне маңызды мемлекеттік нысандар мен арнайы жүктерді күзету, сондай-ақ түзеу мекемелерін күзету, қоғамдық тәртіпті бұзудың жолын кесу, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша міндеттер жүктелген. Сарбаздардың тәрбие жұмыстарына ұлттық ұланның ардагерлер кеңесінің мүшелері жұмылдырылған. Олар қашанда жас буынға қолдау көрсетуге әзір екендіктерін айтады. Әр ротаға тәлімгер ардагерлер бекітілген, олар балалармен кездесіп көңіл күйін бақылап отырады. Біз олармен әңгімелесеміз, әскери қызметке даярлаймыз. Олар енді ғана қызметтеріне кірісе бастады. Әңгіме барысында олар әскери қызмет бойынша сұрақтар қояды. Біз жауап береміз. Содан кейін олардың көңіл күйі тіпті жақсара түседі. Әскери бөлім командирлері жас сарбаздардың отанға адал қызмет ететініне және мемлекет басшысының алға қойған міндеттерін абыроймен атқаратынына сенімді. Бүгіннен бастап
ел тыныштығын сенімді қорғаныңыздар. Дендеріңізге саулық, жауынгерлік қызметтеріңізде мол табыстар. Қазақстан жауынгерлері атағына әрқашанда лайық болып, туған елдеріңізге абыройлы атақпен оралуыңызды тілектеспін. Мерзімді қызметтегі әскери жауынгерлердің ата-аналары ант қабылдау рәсіміне қатысып, ізгі тілектерін білдірді. Сіздерге айтарым, өз парыздарыңызда адал және лайықты орындаңдар. Батыл да жауапты болып, өз борыштарыңызда абыроймен атқарындар деген келет. Әскери құрам мен командирлеріне осындай жинақы, шыныққан және денсау балаларымыз үшін рахмет айтамын. Ата-аналарға тыныштық пен шыдамдылық тілеймін. Балалар, біз сендерді үйде күтеміз. Салтанатты рәсім соңында ұлттық ұлан сарбаздары саптық шерумен өтіп, әскери машықтары мен жауынгерлік дайындықтарын көрсетті. Сондай ақ әскери борыштарын абыроймен атқаруға дайын екендіктерін жеткізді. Бүгінгі әскери ант қабылдау рәсімімен құттықтаймын. 2019 шақырылым жас сарбаздарының атынан сіздерге, сіздердің артқан сенімдеріңізді ақтап, бөлімді жоғарғы деңгейге көтеруге, көрсетуге сөз береміз. Айта кетерлігі 55-11 әскери бөлімі бірнеше жыл бойы Қазақстан ұлттық ұлан ауқымында жетекші бөлімдердің көшін бастап келеді. Эльмира Жүсінбекқызы, Самат Секенов, Елжан Мағзумов, Семей, телеарнасы. Облыс аумағында қураған шөп өртенуде өрт Жарма, Аягөз, Абай аудандары мен Семей, Курчатов қалаларының маңында тіркелген. Соңғы тәуліктерде 5 өрт болған облыстық төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің ақпараты бойынша қураған шөп, жапырақтар, егістіктер мен теректердің мамығы өртенген. Абырой болғанда өрт елді мекендерден шалғай жерлерде тұтанған көрінеді. Өртті сөндіруге жеке құрамнан 25 адам мен 7 автосистерналар жұмылдырылды. Сондай ақ тілсіз жауды ауыздықтауға жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері мен шаруа қожалықтарының жұмысшылары көмектескен. Және соңғы ақпарат, қалалық мәслихаттың кезектен тыс сессиясы 17 шілде күні мәжіліс залында сағат 10-да өтеді. Күн тәртібінде Семей қаласын басқару схемасы туралы, сондай ақ Семей қаласының ауылдық елді мекендеріне жұмыс істеу және тұру үшін келген денсаулық сақтау, білім беру, әлеуметтік қамсыздандыру, мәдениет, спорт және агроөнеркәсіптік кешен саласындағы мамандарға 2019 жылға арналған әлеуметтік қолдау шараларын ұсыну туралы мәселелер қаралады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын Play Market пен App Store-дан Қазақстан TV қосымшасын тегін жүктеу арқылы көре аласыздар. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын.